Қалайсыздар? Міне 46-шы сабаққа да келдік. Бұл сабақта біз preposition, яғни to, from, with, about деген сияқты preposition деп айтады. Сондай сөздер бар, сөз тіркестер. Соларды сөздің сұрақтың соңында келуді үйренеміз. Картинкаға қарайтын болсақ, бір адам телефонмен сөйлесіп тұр. Julia деген. Julia is talking to somebody. Julia біреумен сөйлесіп тұр. Julia is talking to somebody. Қараңыздар. Talking, сөйлесу, to деген prepositionмен келеді. Talking to you, сенмен сөйлесу. Talking to him, онымен сөйлесу. Talking to somebody, біреумен сөйлесу. Енді бұл ереже who, what деген біз 45-ші сабақта өттік қой. Қою әдістері, яғни конструкциялар дәл солда, бірақ етістікке preposition келген себепті talking to деп, сондықтан ол алға шығып бітеді. Сонда who is she talking деп қана емес, who is she talking to деп to'ды да қоса қоямыз. Қараңыздар. In questions beginning who, what, where, which, prepositions to, from, with, etc. usually go at the end. Егерде who, what, where, which деген сұрақтар келетін болса дейді, әдетте осы prepositionдар неде келеді? Сөйлемнің соңында келеді дейді. Мысалдарға қарайық. Where are you from? Сен қайдансың? Where are you from? Сен қайдансың? I am from Thailand. Мен Таиландтамын. Jack was afraid. Jack қорқты. What was he afraid of? Ол не нәрседен қорқты? What was he afraid of? Be afraid of деген сөйлем келеді. Be afraid of пен еріп келеді. Сондықтан да what was he afraid of деп айтылады. Соңында of-ты қосасыз. Ол неден қорқты? Who do these books belong to? Бұл кітаптар кімдікі? Belong деген етістік, ол to мен келеді. To, belong to. They're mine. Олар менікі дейді. Сізде сұрақ туындауы мүмкін. Неге осы to'ды қоямыз деп? Қоймай-ақ қойсақ та түсінікті емес пе деп. Мысалы, who do these books belong десе, түсінікті емес пе деген сияқты сұрақ болатын болса, кейбір етістіктердің артында келетін prepositionдары әртүрлі болады. Сол әртүрлі келуіне байланысты мағына да өзгереді. Мысалы, қарайтын болсақ, look деген етістікті алатын болсақ, look, қарау. Егерде look for деп келсе, ол іздеуді меңзейді. А егерде look after дейтін болсақ, ол дейтін бағу біреуді. Мысалы, кішкентай баланы бағу, look after. Look at дейтін болсақ, ол қарау бір жерге. Осы сөздердің өзгеруімен сұрақ қою өзгереді. Мысалы, who are you looking after десек, сен кімді бағып атсың? А егерде who are you looking at дейтін болсақ, сен кімге қарап атсың? Немесе who are you looking for дейтін болсақ, сен кімді іздеп жатсың? Осы prepositionдардың соңы өзгеруімен мағына өзгереді. Сол сияқты бұлда да бәлкім belong to тек қана to болар, бірақ сонда да соңында осыны келтіреміз. Ары қарай жалғастырайық мысалдарды. Tom's father is in hospital. Томның әкесі ол больницада. In. Қараңыздар. Which hospital is he in? Осы in соңында келді. Бұл ережелер бәлкім бірден түсінбейтін шығарсыздар, бірақ қайта-қайта қараумен, бір кітаптарда кездестіре берумен, бұл ережеге қайта-қайта қайтумен, қайтадан бір видеоларда бір кездестірумен жайлап түсінік келеді, иншалла. Kate is going on holiday. Kate holiday тұратыр демалыс. Who with? Кіммен бірге? Who is she going with? Кіммен баратыр ол? Who is she going with? Егерде who is she going, мысалы, to десе, ол басқа мағына болып кетеді онда. Кімге баратыр деген болып кетеді. А with қоюмен кіммен баратыр деген мағына шығып кетеді. Сол сияқты осындай prepositionның өзгеруімен мағына өзгереді. Can we talk? Сөйлесе аламыз ба? Sure, конечно. What do you want to talk about? Дейді көріңіз ба? About. Talk about. Не жайында сөйлескім келеді дейді.
Осы соңында келген prepositionдар, тағы айтып қойын, мағынаны беруге көмектеседі. Енді басқа конструкцияны үйреніп көрейік. What's it like деген. What are they like деген. Бұл нәрсе қандай, түрі қандай, және сондай сұрақтарға осы конструкцияны қолданады. Картинкаға қарайтын болсақ, айтады, What's your new house like? Сен үйің қандай дейді. Сенің жаңа үйің қандай? Жаңа сатып алған мысалы үйің қандай? What's your new house like? Сол кісі жауап береді, сұраққа түсініп қан. It's very big. Ол өте үлкен дейді. What's it like деген, what is it like деген, яғни what's деп қысқаша айтуға болады. What's it like? Tell me something about it. Сол жайында маған бір нәрсе айтшы дейді, бір хабар берші дейді. Is it good? Ол жақсы ма? Or bad? Әлде жаман ба? Big or small? Үлкен ба? Кіші ма? Old or new? Жаңа ма? Ескі ме? Әйтеуір бір хабар беру. Бір нәрсеге бір сондай хабар сұрап тұрсаңыз, сол жайында бір нәрсе айт деп, соны осы сұрақпен қоясыз сонда. What's it like? When we say what is it like, егерде біз осылай what is it like деп сұрақ қойған кезде, like деген ол preposition. Мысалы from деген сияқтылар, about деген сияқты. It's not the verb like. Ол like деген етістік емес, ұнайды деген like. Жоқ, like деген ол preposition. To, about, from деген сияқты. Do you like your new house деген ол басқа мәселе. Саған жаңа үй ұнайды ма деген ол like деген етістік. Ал бұл жағдайда like деген ол preposition. There is a new restaurant in our street. Біздің көшеде жаңа ресторан бар. Сіз сұрайсыз содан, қалай екен ол ресторан деген сияқты. What's it like? Is it good? Ол жақсы ма? I don't know, I haven't eaten there. Білмеймін, мен әлі онда жеп көрген жоқпын. Яғни анда барып тамақ ішіп көрген жоқпын. What's your new teacher like? Сенің жаңа ұстазың қалай? What's your new teacher like? She's very good. Ол өте керемет. We learn a lot. Көп нәрсе үйрендік. I met Nicholas' parents yesterday. Кеше мен Николдың ата-анасын кездестірдім. I met Nicholas' parents yesterday. Did you? Рас па? What are they like? Олар қандай адамдар? They're very nice. Олар өте керемет. Did you have a good holiday? Сен бір жақсы демалдың ба? Жақсы демалыс болды ма? What was the weather like? Ауа райы қалай болды? It was lovely. Жақсы болды. It was sunny every day. Әрдайым шуақты болды күнді болды сондай. Сонда қараңыз, what дейсіз, сосын көмектескіш етістікті қолданасыз. Was, are, is деген сияқты. Содан кейін subjectті қоясыз. The was, it, the teacher деген сияқты. Содан кейін барып соңында like'ті қоясыз. Бұл ережеге кірістірудің себебі осы preposition сұрақта соңында келіп тұр. Бәлкім сол үшін келістірді бұл жерде бұл сөйлемдерді. Like деп. Бұл ережеде көп қолданыста ғой. Сондықтан бұны да көп оқыңыздар, мән беріңіздер, кері қайтып грамматикаларды қарап, себебі грамматикалар ол ұмытылып қала береді. Сондықтан бір әдіс ойластырып алып, бір сондай неше түрлі приложениялар бар, сол приложенияларды скачать етіп алып, мысалы Anki деген сияқты. Соларға осы ережелерді қысқаша жазып, бір-екі мысалын, соны әрдайым бір, мысалы аптасына 2-3 ережеден, өткен ережеден қайталап тұратын болсаңыздар, ол өте маңызды. Себебі бұлардың барлығын сіздер ұмытып қалуы мүмкінсіздер. Егер де видео ұнаған болса, лайк басып қойыңыздар, жаңа көріп тұрсаңыздар, тіркеліп қойыңыздар.